Саламатсыздар ма? Батыс Қазақстан облысы Бәйтерек ауданы Переметно ауылы Қасым Аманжолов атындағы жалпы орта білім беретін мектебінің ұстаздары. Дакешова Аслан Нұрланұлы. Дакешова Азла Батырғалиқызы. Педагогикалық идеялар панорамасы конкурсының денсаулықты сақтау сауаттылығы бағыты бойынша өз іс тәжірибемізді ұсынамыз. Кез келген елдің болашағы оның халқының денсаулығына байланысты екендігі дәлелдеуді қажет етпейтін шындық. Ал біздің бағытымыз жас ұрпақтың өз денсаулықтарына деген жауапкершіліктерін қалыптастыру. Педагог ретінде бүгін оқушыларға төтенше жағдайлар кезінде іс-әрекеттер мен мінез-құлық ұстанымдарын меңгертеміз. Спорттық ойындар кезінде адам физиологиясы туралы білімдерін тереңдетеміз. Дене шынықтыру сабақтары арқылы салауатты өмір салтын ұстануды дәріптейміз. Сабақтың басында білу маңызды айдарын өткіземін. Мысалы, кіріктірілген өмір қауіпсіздігі негіздері курстарының тақырыптарын оқушылардың естеріне сақтату үшін шартты қадам әдісін қолданамыз. Бұнда өрт шыққан кездегі оқушы іс-әрекеті мәтінін топтарға үлестіріп, қимыл іс-әрекетпен көрсетуге шақырамыз. Оқушылардың болжамды іс-әрекеттерін көрсетеміз. Бірінші, сабырлықты сақтаңыз. Керемет. Екінші, дереу өрт сөндіру қызметі 101 телефонына қоңырау шалып, мекенжайды ғимаратта орналасқан адамдар санын хабарлаңыз. Жақсы. Үшінші, мұрныңызды, аузыңызды кез келген матамен жабыңыз. Төртінші, өрттен қашыңыз, қауіпсіз жерге барыңыз. Осылайша біздер Қытай данасы Конфуцийдің өз істегенімді меңгеремін қағидасына сүйене отырып, оқушылармен төтенше жағдай кезіндегі мінез-құлық әрекеттерін жадыда сақтауға көмектесеміз. Сабақтың ортасында қауіпсіз алаңға шақырамын. Сабақ кезінде жарақаттарды алдын алу үшін жаттығуларды арнайы өзім көрсетемін, әдістемелік нұсқауды беремін. Орындалатын жаттығу секіру жаттығулары деп аталады. Аяқтың бұлшықетіне арналған жаттығулар. Яғни секіреміз, түскен кезде аяқтың ұшына түсу керекпіз. Бұл жаттығудың егер де дұрыс орындамаған жағдайда, мысалы, бөтекеге омыртқаның қисаюына әсері болады. Аяқтарымыздың бұлшықеттерін созуға және босаңсытуға арналған жаттығулар. Сол аяғымызды алға қарай созамыз, оң аяғымызды артқа қарай жіберіп, аяқтың басын созып, денемізді артқа қарай шалқайтамыз. Осылай біздер 2-3 секунд ұстаймыз. Болғаннан кейін оң аяғымызды қалыпқа бастап қалып қоямыз, сол аяғымызды дәл сондай бағытта қойып, артқа қарай денемізді шалқайтамыз. Осылай 2-3 секунд ұстау қажет. Егер де аяқты дұрыс қалпына қоймай, денемізді үстіне салмақ түсіретін болсақ, болашақта қан тамырлары байланып, түйінделіп, жүруге қиындық туғызатын болады. Келесі орындалатын жаттығу допты тебу әдіс тәсілдері. Яғни теппен кезде аяқтың сыртқы жағымен майтабанмен тебетін боламыз. Егер де бұл допты аяқтың ұшымен тебетін болсақ, аяқтың ұшымен қарсылас ойыншы келіп аяқтың ұшымен тебіп отқан кезде аяғын қойып қалатын жағдай болса, ол кезде аяқтың бәшпәйімен тырнаққа зақым келеді. Содан кейін сынып екі топқа бөлініп жұптық жаттығу орындайды. Осы ретте сарапшы әдісі арқылы өзара бағалау жүргізіледі. Осылайша дене сымбатын қалыптастыруға көмектесеміз. Сабақтың соңында Спортлайф бағдарламасын бірге тамашалауға шақырамын. Оқушыларға үздік танымал спортшының өмірінен хабар беретін бейнесюжет ұсынып, олардың өмір дағдылары мен ұстанымдарын тыңдатамыз. Осы ретте жанкүйер әдісін пайдаланамыз. Оқушылардың сыни ойлауына әсер ететін сұрақтар қойып, ең үздік
жанкүйерді анықтаймыз. Бұл кейіпкердің спортпен шұғылдануы өміріне қандай өзгерістер әкелген? Бұл кейіпкердің бір салада жетістікке жетуіне, танылуына әсерін тигізген. Жақсы. Келесі сауалым. Спортты өмірлік ұстанымына айналдыру кейіпкерге қандай мүмкіндіктер ашқан? Ең біріншіден дұрыс тамақтануды, өзін сымбатты ұстауды, таза ұстауға мүмкіндік ашқан. Керемет, жарайсыз. Осылайша жанкүйер әдісі арқылы салауатты өмір салтының маңыздылығына көз жеткіземіз. Педагог ретінде ертен. Кез келген төтенше сын қатерлерде сабырлық танытып, өмірін сақтап қалатын тұлға. Өзінің денсаулығына қамқорлықпен қарайтын азамат. Салауатты өмір салтын насихаттайтын қоғам белсендісін қалыптастырғанымызға риза боламыз.